Қатты заттар электр тогын сұйықтар секілді өткізе алмайды. Себебі қатты заттардағы иондар шектеусіз қозғала алмайды. Қатты заттарда электр өткізгіштіктің болуы иондардың емес, электрондар ағынының нәтижесі. Металдар қатты күйдегі ең көп таралған электроөткізгіштер болып саналады. Металдардың валенттік электрондары атомдармен тығыз байланыспаған, сондықтан электрондар металл бойымен еркін қозғала алады. Бұл еркін электрондар атомнан атомға ретсіз қозғалып жүреді. Егер біз металдың бір бөлігін кернеу көзіне жалғасақ, электрондардың бір бағытта қозғалуына қол жеткіземіз. Бұл арқылы электр зарядының ағымы, яғни электр тогының ағымы пайда болады. Сонымен қатар, валенттік электрондары бөлек атомдармен тығыз байланысқан қатты заттарда болады. Олар еркін қозғала алмайтындықтан, мұндай заттар арқылы электр тогы жүре алмайды. Олар оқшаулағыштар деп аталады. Ондай заттардың мысалына полиэтилен, күкірт және бром жатады. Қатты иондық заттар да оқшаулағыштар болып табылады. Олар электр тогын өткізбейді.